Ералы Тоғжанов жұмыс сапарымен Ойыл ауданында болып, мемлекеттік бағдарламалар аясында жүзеге асып жатқан жобалар жайын көзімен көрді. Сонымен қатар Ұлы Жібек жолында орналасқан Көкжар жәрмеңкесінің 155 жылдығына арналған іс-шараның салтанатты ашылуына қатысты. Көкжар жәрмеңкесі Ойыл ауданының тарихи төлқұжаты. Қазіргі кезде жаңғырған сауда базарында жергілікті кәсіпкерлер өз өнімдерін көптеп саталады. Яғни мұнда кәсіпкерліктің көкжиегі кеңейіп, өрісі ұлғайып келеді. Шаруалар жаз бойы күтіп баптаған бақша өнімдерін алып келген. Қанша гектар қойып отырсың? 65 гектарға да. Облыстық қамтамасыз етеміз. Білесіздер ме? Әрине жергілікті шаруалар мемлекеттік бағдарламаға белсенді қатысып келеді. Қаржылай қолдауға ие болған олар биылғы күзде үлкен табысқа жетіп отыр. 2020 жылы жаңағы қайтарымсыз кредит алып, грант ұтып алып, фастфуд өнімдерін бастаған. Молодец. Одан кейін қосымша осы бүкіл тойдың бәрін сіз алып отырсыз. Тұрттар барлық өнімдер, нанның бірдеп істеп отырмыз. Сосын жаңа жартылай дайын өнімдер жасаймыз. Қосымша. Сәл кері шегінсек, Көкжар жәрмеңкесі ең алғаш 1867 жылы көктемде Орал облысы Темір уезіне қарасты Қазбек би болысында ашылған. Көкжар жәрмеңкесі жылына екі рет ұйымдастырылып отырған. Кейін халық жұмыла жиналып, жаңғырту жұмысы жүргізілген. 2001 жылы мынандай тек қалыпқа келтірдік бәрімізді. Оның дейтін бәрі бұзылып жатты. Есік жоқ, төбелері құлап жатты былай дейтін. Содан бәрі қызыл құсалып, Аслан Есболаевич облыс әкімі 3 миллион бюджеттен берді. Қалған демеушілер арқылы алдық. Салпиқов Талғат миллион теңге берді. Нокин Серік миллион теңге берді. Қабиев Асхат 500 мың теңге берді. Дастан фермасы миллион теңге берді. Міне солармен барлығы сосын халықтар өздері бір күндік ақшаларын берді. Жалпы жәрмеңке жоғары деңгейде өтті. Алтыбақан аясында бағдарлама ұйымдастырылып, жиналған жұртшылықтың көңілін көтерді. Сүйінші! Сүйінші! Көкжардың жәрмеңкесі басталады. Бір мезетте 50 домбырашы күй тартты. Татар, өзбек, араб, орыс халықтарының саудагерлерін сомдаған өнерпаздар мерекенің сәнін арттыра түсті. Жәрмеңке аясында өткен аймақтық жыршылар байқауына көрші облыстардан да өнерпаздар келді. Этноауылдағы көрініс көпшілікке сонау 19-шы ғасырға сапар шеккенде әсер етті. Мерекелік шараның салтанатты ашылуында облыс әкімі Ералы Тоғжанов жиналғандарды құттықтады. Дүние жүзінде 5000-ден аса ұлттар болатын болса, оның 195-інде ғана мемлекет бар. Соның бірі бірегейі қазақтың баласына, даласына елін де, тәуелсіздігін де, жерін де бұйырған екен. Аллаға бір рахметімізді айтайық. Осыншама жерді алып барған бабаларымызға да рахмет айтайық. Бірге қызмет жасайық, аман саулықта болайық, жақсылықта болыңыздар, той құтты болсын. Жалпы ауданда кәсіпкерлік саласында ілгерілеу бар. Мал басын көбейтіп бақша еккен шаруалар халықты сапалы өнімдермен қамтамасыз етіп келеді. Мәселен, Құлбайтар отбасы жылыжай ісін қолға алған. Олардың жұмысымен танысқан аймақ басшысы тұрғындарды өз ауласын табыс көзіне айналдырған осындай отбасылардан үлгі алу керегін атап өтті. 2019-дан бастап жаңағы кредит алдық 5 миллион. 5 миллион алып осы жылыжайды салып, 3 жылдай осында екі теплицада жұмыс жасадық. Қияр ектік, помидор ектік, зеңбір ектік. Содан кейін былтыр грант алдық, құтып алдық 4 миллион. Оған мына екі теплицаны уже жасап жатыр. Ерте көктем келгенбіз. Сосын күзде қайтадан мында көшеміз. Сондай жақсы өнім аламыз. Халықты осы ойылдың бәрін қамтып отырып, өте жақсы, дәмді, жаңағы тілі үйретіндей. Тоже Ақтөбеден келіп алып кетеді. Кабачка, асқабақ, пекинский капуста, зеліндер, қияр, помидор, бәрінегіміз. Мал шаруашылығына келсек, жергілікті шаруалар асылдандыру бағытында өнімді жұмыс істеп келеді. Оларға биыл 8 айда 432 миллион теңгеден астам субсидия төленді. Қысқы мал азығын дайындау жұмысы да қарқынды. Шаруалар мемлекеттен қажетті қолдау барын айтады. Біздің шаруашылық 2018 жылы құрылды. Сол құрылған уақытынан бері біз мүйізді ірі қара
өсірумен айналысамыз. Асыл тұқымды мүйіздері қара, Абердин Ангус тұқымы. Қазір 520 басымыз бар. Былтырдан бастап, біз өзіміздің жаңағы азық-түлік базамызды жасауға қолға алдық. Соған байланысты егістік ектік, арпа ектік, жаңағы судан шөбін ектік, сорга ектік. Сондай жұмыстармен айналысудамыз. Урожайымыз жаман емес. Себебі жаңбырлы болды биылғы жыл. Арпа 7 центнер алдық 140 гектардан. Жаңағы тарыдан да 6,5-7 центнердің айналасында судан шөбі бар, басқа шөптеріміз бар, соларды шауымен айналысып жатыр. Арашение әлі жоқ, суармалы егістік бізде келесі жылы болады. Мемлекет тарапынан былтыр бізге мына инфраструктура тартылды. Электр бағанасы тартылды, сосын жаңағы су құбыры тартылды біздің суармалы егістігімізге. Сол суармалы егістікке біз қазір мына Қазагрофинанстан лизингке Австрияның Вестерн деген жаңағы айналмалы суаратын жүйесін алып жатырық, иә, круговой. Со Құдай қаласа бір осы айдың аяғында келіп қалу керек, содан кейін оны іске қосамыз да. Аймақ басшысы жақында облыс көлемінде ауыл аманаты жобасы басталатынын айтып, тұрғындарды қатысуға шақырды. СПК арқылы тұратын адамдардың үйлерін залоққа салып, енді бұған дейін ешқашан бірде бір үйді залоққа салған жоқпыз. Залоққа бірде бір банк оған бермейді. Вот соны қазір СПК-ға залоққа салып, СПК арқылы 2,5%-мен әр бір аулаға қаржы бөлуді жоспарлап отырмыз. Ашық айтқанда, әр бір ауылда тұратын азаматтарға осындай қолды, бірақ та тегін ештеңе таратылмай, жұмыс жасайтын, осындай мысалға мал өсіретін шығар, көкөніспен айналысатын шығар, құспен айналысу да мүмкін. Сондай азаматтарға осындай мүмкіндік жасау керек. Ауданда балалардың шығармашылығы басты назарда. Мұнда 50 жылдық тарихы бар музыка мектебі жұмыс істейді. Бүгінде демеушілердің көмегімен жаңа ғимарат қолданысқа беріліп, өнерлі балалар шеберлігін шыңдап жүр. Мектептің жұмыс жайымен танысқан аймақ басшысы оқушыларды әңгімеге тартып, шығармашылық табыс тіледі. Қазіргі таңда бұнда 250-ден аса оқушы оқиды, 16 қосымша білім беру педагогы бар. Бұл жаңа ғимарат 2020 жылы қолданысқа берілді. Бас демеушіміз осы ғимараттың салынуына мұрындық болған ол кәсіпкер, облыстық мәслихаттың депутаты Салфиков Талғат Маратұлы болатын. Оқушылардың жетістіктері өте көп. Аудандық, облыстық, халықаралық деңгейдегі түрлі конкурстар мен фестивальдердің жүлдегері атанып келеді. Үлгілі Маржан би ансамблі бар, балалар хоры бар, Алақай атты. Дәстүрлі ән, фортепиано бөлімдерінің оқушылары, эстрада вокал бөлімінің оқушыларының жетістіктері өте көп. Әсіресе фортепиано бөліміне сұраныс өте көп балалардың. Аймақ басшысы Ойыл мен Қарой ауылдарын жалғайтын жолды орташа жөндеу жұмысымен танысып, мердігерге уақытын аяқтауға пәрмен берді. Дархан Мектепбай, Самат Қалекенов, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.